Мынаны қараңдаршы, иә. Достар, күнде мусор өртейміз ғой. Мына мусордың ішіне мынаны қара, мына кітапты қара. Мына. Мынаны қара. Мынаны қараңдар. Қазақтың қазақ тілі кітабы. Мынаны қарашы, қазақ деген сөз өртенбепті. Мынаны қараңдар. Құдіретті қараңдар, қазақтың тілінің құдіретін қараңдар, мынаны қара. Барлығы өртеніп күл болған, именно қазақ тілі өртенбепті. Демек, біз мәңгілік ел болдық қой. Ал, міне, текті, қазақ текті халық деген осы. Кітап өртенбепті. Сап-сау. Басқа қағаздардың бәрі өртеніпті. Ал, 5 класстың қазақ тілі кітабы. Тілімізді құрметтейік, ағайындар.